Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Әдебиеттік оқу сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі сабақтың тақырыбы халқымыздың салт дәстүрі. Ортақ тақырыбымыз мәдени мұра, 28-ші сабақ. Оқу мақсаты сөйлеу барысында мақал мәтелдерді, өлең жолдарын, нақыл сөздерді, шешендік сөздерді қолдану. Сөйлеу барысында иллюстрациялар, көрнекіліктер, фотосуреттер, видеоролик, презентациялар жасау. Сабағымыздың мақсаты сөйлеу барысында иллюстрацияларды қолданамын. Қатені тауып, түзетемін. Білім алушылар ауыз әдебиеті және оның түрлерімен танысады. Қазақ халқының салт дәстүрімен танысады. Әнші Мейрамбек Беспаевтың «Бесік жыры» әнін тыңдайық. Тәй-тәй басып өпешін жүргенің қандай, көз қуаныш көкешін күлгенің балдай, аспандағы ай күнді аламын дейсің, асқар таудай айбынды боламын дейсің. Әлди ақ бөпем, сендей сәби жоқ көкем, анаң әкем дейсің бе, тілің тәтті екен. Бесік жыры өлеңін тыңдап болсақ, балалар, мына видеороликке назар аударайық. Бесік нәрестені бөлуге арналған ағаш төсек. Тек әр түрлі үлгіде жасалады. Бесік көшпелі өмір кешкен қазақ халқы арасына ертеден тараған. Қазақ бесікті қарағай, қайыңнан, көбіне талдан иіп жасайды. Мұндай бесік жеңіл, ықшам әрі берік, көшіп қонуға ыңғайлы болады. Өмірінің жалғасы. Жас нәрестенің дүниеге келуі отбасы мүшелеріне үлкен қуаныш. Туылған баланың кіндігі түскен соң бесікке салған. Халқымыз қастерлеген бесіктің ең алдымен баланың тазалығына, аяқ қолы мен денесінің түзу болып қалыптасуына тигізер пайдасы орасан. Қазақ мұрагерімнің болашағы мықты болсын деген ниетпен түрлі дәстүр ұстанған. Бесік өмірге жаңа келген сәбидің ақ отауы. Қазақ баласы бесік жырын тыңдап өскен. Бесік жыры арқылы көркем мінезді қалыптастырып, ұлттық құндылықты бойына сіңірген. Бесік көшпелі өмірге өте қолайлы болғандықтан, бабаларымыз баласын ағаш бесікке салып өсірген. Қазақтың туған жерді алтын бесікке теңеуі де бесікті ардақтаудан шыққан. Өздерің қандай бесік жырын білесіңдер? Мына суреттерге назар аударайықшы. Осы дәстүрлерді қайдан көрдіңдер? Сіздердің отбасыларыңызда қазақ дәстүрлерінің қайсысы орындалады? Неліктен біз салт дәстүрлерді ұмытпай жалғастыруымыз керек? Балалар, Сағатбек Медеубекұлы атамыздың «Бесік жыры» әнімен танысайық. Бесік жыры. Таңдап әкеп тал терек, бесік идім сәндерек. Құс мамығы көрпешең, жұмсақ бекен бал бөбек. Әлди ай, салтын сақтап сыйлаған, қалқың жатқа қимаған. Жарқын жүрер жасқанбай, сен боларсың сыйладам. Әлди ай. Бабалардай батыржан, аталардай ақылман, аналардай ақын жан, сен боларсың құлыным. Әлди ай. Дүние мен елдесіп, ақын жатқан бұл бесік, дүлей күшпен белдесіп, батыр жатқан бұл бесік. Әлди ай. Ертеден жер тербеткен бұл бесік, киесі сөз, серт өлең, ел тербеткен бұл бесік. Әлди
әлди. Бұл бесік жырын Сағатбек Медеубекұлы жазған. Ол қаламгер ұстаз, ақын, тарихшы. Ойлан, сәбидің бесігі неден жасалған? Бесіктің құнды, көне мәдени мұра екені туралы не айтылған? Бесік жырын кім айтады? Бесік жырында сәбиге қандай тілек айтылған? Жарайсыңдар, балалар. Жауаптарыңды менің жауабыммен салыстырып көріңдер. Есімізге түсірейікші, балалар. Тұрмыс салт жырларынан халықтың тұрмыс тіршілігін, әдет ғұрпын, салт дәстүрін білеміз. Тұрмыс салт жырларынан нелер жатады? Дұрыс айтасыңдар. Тұсау кесер, жар, төрт түлік туралы жырлар, бесік жыры, қоштасу жыры. Осылардың барлығы тұрмыс салт жырларына жатады екен. Бесіктен өсіп шығыпты тақырыбына 3-4 сөйлемнен тұратын өз ойымызды эссе арқылы жазайық. Жарайсыңдар, балалар. Оқу тапсырмасы. Үлкендерден бесік жырының бір шумағын жазып, жаттап алып, әнімен айтуға дайындал. Бүгінгі сабақтағы көңіл күйімізді мынадай кері байланыс арқылы білдіреміз. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.